Тар жол тайга кешу мегаполиске айналатын Актобеде көлік жүруге бөгет көп. Жол белгілері мен бағдаршамның өзін анау-мынау жүргізушінің басын айналдырады. Көлік саны күн санап көбейген шаһарда бақылау күшейгенімен қауіпсіздік шаралары сақталмай отыр. Ал жергілікті билік әзірге өз қателіктерін түзетуге қауқарсыз. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз толықтырады. Қаланың қақ ортасындағы ағайынды Жұбановтар мен Молдағұлова көшелерінің қиылысынан өту жүргізушіге азаппен тең. Солға бұрылар тұста бағдаршамның жалсыз тұсы 26 секунд қана жанады. Бірақ жүргіншілер мен оңға бұрылатындарды жіберген жүргізушілер солға бұрыларда бағдаршамның қызыл түсінде жүруге мәжбүр. Дәл осы жерге бейне камера қойылған. Жолдан өткен кезде, қызыл жанған кезде, сол кезде артынан келатқан үш машина кәдімгі жазалауға жазаланып қалады. Себебі мына үсте тұрған жаңағы видеорегистратор дейміз ғой, соның бәрі түсіріп ертең оған бір айдың ішінде айыппұл төлеуге оларға сондай қағаздар келеді. Жаңа жылдан бері қалада тәртіп күшейген. Жол сақшыларын қаланың кез келген бұрышынан көруге болады. Тасалау жерде көрінбей тығылып тұратын жол сақшысына жүргізушіні тоқтатуға себеп көп. Бірақ қаладағы көше қиылысына қосымша бағдаршамдар орнатуға айыппұл өндірушілерде қауқар жоқ. Бағдаршам мен қосымша керек, ол жөнінде әкімшілікке, жергілікті атқарушы орындарға біздің тарапымыздан қатынас қағаздар жіберілді. Яғни ол жерге қосымша бағдаршамдар керек жөнінде. Қаладағы ең үлкен сауда орнынан шығып, солға бұрылатын жүргізушілердің де мына жерде жолы бөгейтін белгі қойылған. Белгілі заңгер Бақтыл Қанатов мұнда дәл осы тұсты реттейтін бағдаршам дұрыс қойылмаған дейді. Бағдаршамды бір 30-50 метр бері қойғанда, мына жерде тұрғанда, ол өте ыңғайлы болар еді. Машиналар, мына жақтан шыққан машиналарда кез келген бағытқа кетуге былай қарай. Ал осыдан екі жыл бұрын ғана қыруар қаражат жұмсалып салынған мына айналма жолды енді шенеуніктер сүріп тастамақшы. Өйткені бұл жерде жол апаты көбейген. Бірақ тар жерге айналма жол салудың тиімсіз екендігі алдын ала зерделенбеген. Тар жолдарда жүруден шаршаған жүргізушілердің де айтар арызы аз емес. Көшелер өте тар, бағдаршамның өзінде кез келген жүргізуші жол ережесін бұзады. Соған қарамастан бақылау күшейген, бейне камерада жол сақшылары да қит етсе айыппұл салады. Талап қоюдан бұрын жолдарды ретке келтіру керек деп ойлаймын. Ақтөбеде тізе берсе қауіпті жолдардың санында есеп жоқ. Орталықтағы 101-ші атқыштар дивизиясы аталатын көшеде ине шаншар жер жоқ. 4-5 банк филиалы мен жағалай сауда нүктелері орналасқан жерден аяқ алып жүру қиын. Жолдың ені 7 метр болу керек болса, жүргізушілер 4 метр ғана тар жолдан өтуге мәжбүр. Ал өзі де тар жол жиегі көлік тұрағына айналған. Есесіне соңғы 2 айда ғана қалада шеттен 6000-ға жоқ көлік сатып алынған. Раушан Сейсенбаева, Сұлтан Сағынбаев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.